Заманымыз тыныш, бейбітшілігіміз баянды болсын. Бұл 90 жастағы қарт майдангер Сембек Қожахметұлының ақ тілегі. Ол 17 жасында майданға өзі сұранып, соғыста көзсіз ерлік көрсеткен. Жас сарбаз 1942 жылы Сталинград, одан кейін Ленинград қалаларын жаудан қорғады. 1945 жылы немістер тізе бүккеннен кейін қиыр шығыс майданына жапон әскерлеріне қарсы ұрысқа аттанды. Жеңіс таңы атқаннан кейін де ол әскер қатарында болып, 1951 жылы аман есен елге оралды. 1942 жыл Сталинград қаласы. Неміс әскерлері мен совет жауынгерлерінің қанқұйлы майданы. Қару атаулының барлық түрін қолданған қарсыластар оқты қарша боратты. Кеңес әскері тек қорғанып қана қоймай, қарсы шабуылға шықты. Алға ұмтылғандардың бірі Сембек Қожахметұлы. Ол ауыр артиллерия құрамында жау шебін бұзуға барын салады. Үстіден бомба тастайды, астынан мина жарылады. Соның барына жүріп қорғап жүріп шықтық қой біз. Бізде Пушкин әкеліп, қардың астына көміп, окоп жасап, маскировка жасап жүрдік. Әйтпесе аспаннан әкеліп бомбалап, басын шығарып кетеді. Мен өзім Аскөкуден үш рет жаралдым. Жараланған сарбаз бір ай әскери госпитальде емделіп шығады, сөйтіп немістерге қарсы ұрысын жалғастырады. 1943 жылдың соңында ауызбіршілік пен ерліктің арқасында жаудың бетін қайтарады. Сөйтіп совет әскері жеңісті емденгенімен жауынгер Сембек үшін соғыс аяқталмайды. Ол енді Жапониядағы шығыс майданға аттанады. Алғашқы айқаста кеңес әскері жапон жанкештілерімен текетіреске түседі. Сол кезде мина басқан бір взвод қынадай қырылған. Станса Мушиной дейді, мына границада тұрған. Сонда үш күн тұрдық. Жібермей қоршап алды ғой. Не Жапониялар. Сонда біздің артымыздан кеп катюша келді. Катюшаға ана сере соққы арқылы ана пунктін атқылап быт шын шығады. Баса көктеп кірген кеңес әскеріне қарсы тұра алмайтынын ұққан жапондар еріксіз беріледі. Сөйтіп сұм соғыс аяқталып, Сембек сарбаз әскери борышын жалғайды. Ол елге оралғаннан кейін ішкі істер қызметкері болып 35 жыл еңбек етеді. 9 бала өсіреді. Бүгінде қарт майдангер тарамдалған тарих беттерін немерелеріне айтып, жеңістің, тыныштықтың қадірін біліңдер деп өсиет айтады. Сәкен Сейітханұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.